Рустем Сыздықов. Ишерге еру шайтаны тірлікке араласу. Негізі жағы ишем дейміз ба, игил дейміз ба, игі дейміз ба, даиш дейміз ба, оның аббревиатурасын өзгерте бергенмен оның мазмұны өзгермейді. Барлығы бір нәрсе. Давлату исламе айракева шам деген, ол игил деген нәрсені білдіреді. Негізі жалпы. Ал енді мәселе ол қылмыспен айналысып атқан топ қой бұл. Бұл ислам діні ешбір қатысы жоқ, және де өзіңіз естідіңіз ғой. Ислам діні бұндай емес. Бұлар кәдімгі діни ревенанттар деп айтуға болады. Жыртқыштар ғой, былай алып барасаңыздар. Алла сақтасын, немен айналысып жатыр. Сол жердегі рафидиттер болсын, алавиттер болсын, және мұсылмандар болсын, 88% ол жерде сүннит мұсылман, олардың кінәлері неде? Неліктен сен бейбіт халықтың өмірін қию керек? Алла саған осыны меңзеп тұр ма? Алла тағала керісінше Ниса сүресінің қателеспесем 93-ші аятында қандай да бір мұсылман өзге мұсылманды хақсыз өмірін қиятын болса, ол Алланың қаһарына ұшырайды және мәңгі тозақта қалады деп ескертіп отқан жоқ па? Өкінішке орай біздің бауырларымыз ол жаққа кетіп жатыр білместікпен және де жаңағы арнайы дайындалған шайтани тірлікпен айналысып жатқан кейбір ғалымдардың уағыздарын WhatsApp арқылы естіп, интернет, YouTube арқылы естіп кетіп жатыр. Және де олар бұл өмірде де, ол өмірде де өзін Алла сақтасын, сондай қиянатқа ұшыратып жатыр деп есептейміз. Себебі Алла Тағала нақты ескертіп жатыр. Егер де қандай да бір адам, екінші адамның, мұсылман адамның өмірін қиятын болса, онда ол мәңгі тозақта, және де ол сен Алланың қаһарына ұшырайсың деп отыр. Сенің оққан намазың да, ұстаған оразың да кімге керек болады, егер Алла Тағала ескертіп жатса. Сен дейді қандай да бір адамды өлтіретін болсаң, тағы бір аятты келтіріп жатыр Алла Субхана Тағала. Онда сен бүкіл адамзатты жойғанмен бірдей дейді. Ең үлкен күнә. Ол күнәға бауырларымыз көз жұмып суға түскен сияқты көз жұмып кетіп жатыр. Білместікпен және де діни мағлұматтың жоқтығынан, саяздығынан.